Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Алматы арнасын тікелей эфирінде күндізгі жаңалықтар студияда. Мен Қасымхан Талғатұлы, және де сурда аудармада әріптесім Бұлбұл Қалнұрқызы. Әуелі аңдатпа. Павлодарда түн ортасында жұқпалы аурулар ауруханасынан өрт шығып, 112 бала эвакуацияланды. Жалын неден шарпыды? Петропавлда түн жамылған белгісіз біреу төлем терминалын бұзбақ болған. Оның бұл әрекеті бейне бақылау камерасына түсіп қалған. Сербияда өтіп жатқан әлем біріншілігінде жерлесіміз Абылайхан Жүсіпов екінші жеңісіне қол жеткізді. Павлодарда түн ортасында жұқпалы аурулар ауруханасынан өрт шығып, 112 бала эвакуацияланды. Түнгі сағат 3:30 шамасында ғимаратты шарпыған жалының түтінінен дабыл қаққыш іске қосылған. Абырой болғанда ауруханадағылар сыртқа шығып үлгеріпті. Іште қалып қойған 14 науқасты оқиға орнына жеткен өрт сөндірушілер аман есен сыртқа алып шықты. Дәрігерлердің айтуынша ғимаратта болғандардың барлығы дін аман. Қазір жалын толығымен сөндірілді. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше өрттің тұтануына люминесцентті жарықтандыру құрылғыларынан шыққан ақау себеп болған дейді. Место вызова были направлены 8 пожарных машин. Оқиға орнына 8 өрт сөндіру көлігі 34 маман жіберілді. Жұқпалы аурулар ауруханасында 2 қабатта А корпусының 1-ші қабаты өртеніп жатқаны анықталды. Онда 3 шаршы метр аумақтағы пластикалық есіктердің жалынға оранғаны белгілі болды. Өрт сөндірушілер мен полиция қызметкерлерінің сүйемелдеуімен 2-ші қабаттан 14 адам құтқарылды. Оның 7-і бала. Ал Алматыда сауна өртеніп, маңайдағы кәсіпкерлер мен тұрғындарды әуре сарсанға салды. Қызыл жалын кешкі уақытта мегаполистің Алатау ауданына қарасты Суханбаев көшесінде орналасқан 2 қабатты нысанда лапылдап, таралу аймағы 200 шаршы метрді қамтыды. Оқиға орнынан әріптесім Оразай Нұртайдың репортажы. Дәл қазір біз ғаламторда өртенді деп тараған нысанның алдында тұрмыз. Оқиға орнына дереу жеткен өрт сөндірушілер қызыл жалынды толықтай ауыздықтады. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Тұрғындардың көбі бұл уақытта маңайда болмапты. Әлеуметтік желден көре сала жұмысымызды тастап үйге қарай асықтық дейді. Бұл неден болғанын білмеймін. Ел жұрт бәрі бірден паника етіп қарады, мен де жүгіріп шығып қарадым, болды. Күндізгі уақытта неге тыныш болды барлығы? Күндіз тыныш болған, иә. Аяқ асты. Екі қабатты нысандағы өртті 44 минутта сөндірген төтенше жағдай қызметі жапсарлас салынған 3 қабатты нысанға таралу қаупінің алдын алды. Дереу өрт сөндіру және қорғау үшін оқпандарды енгізіп, штаб құрылып, екі өртке қарсы жауынгерлік учаскеге құрылды. Газ түтіннен қорғау қызметінің ондарындағы адамдардың бар жоғына барлау жұмыстары жүргізілді. Қалалық төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше, нысанның екінші қабатында орналасқан сауна өртеніп, маңайына қауіп тудырған. Қызыл жалының бірінші және екінші қабаттарға өтіп кетпеуі үшін тиісті шаралар қолданды. Оразай Нұртай, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы. Ал Петропавлда түн жамылған белгісіз біреу төлем терминалын бұзбақ болған. Оның интернациональный мен Жамбыл көшелерінің қиылысында орналасқан құрылғыны қиратып жатқан сәті бейне бақылау камерасына түсіп қалды. Қылмысты көрген куәгерлерде бар екен. Оқиға орнына шұғыл жеткен іс кесушілер 27 жастағы тонаушыны құрықтап полицияға жеткізді. Ұсталған бұрын сотты болған Екібастұз қаласының тумасы болып шықты. Ол қылмысқа бармас бұрын араққа сылқия тойып алыпты. Жедел басқару орталығынан хабарлама түсті. Жабаев интернационал көшелерінің қиылысында белгісіз ер адам банкоматты бұзып жатыр деген. Оқиға орнына келген соң белгісіз ер адам ұсталынды. Және де жедел тергеу тобына тапсырылды. Алматыда тәртіп сақшылары Эйфель мұнарасынан секірмек болған ер адамды құтқарып қалды. Ішімдікке тойып алған тұрғын Назарбаев пен Абай даңғылдарының қиылысындағы биік конструкцияға шығып алған. Әу баста сол маңдағы мекеменің күзетшісі ер адамды райынан қайтармақ болып әңгімеге тартыпты. Осы сәтте оқиға орнына жеткен полицейлердің бірі оны жасырын түрде артынан келіп ұстап алған. Осылайша 44 жастағы ер адам баспалдақпен аман есен төменге түсірілді. Алайда тілі күрмеліп, бұл әрекетіне не түрткі болғанын анық түсіндіре алмады дейді полицейлер. Кейіннен есін жиған ер адам өміріндегі қиындықтарға байланысты өзіне қол салмақ болған айтыпты. Сондай-ақ оның тұрғылықты баспанасы да жоқ екенде анықталды.
Алматыда 2 188 000-нан астам тұрғын халық санағынан өтті. Осылайша ел үшін елеулі науқанға қатысу бойынша өңірлер арасында оңтүстік Астанамыз көш бастап тұр. Қалада әсіресе Әуезов ауданы тұрғындары ерекше белсенділік танытуда. Айта кететіні, биыл тамыз айында ғана мегаполисте 2 005 496 адам тұрақты тұрса, санақ кезінде олардың саны едәуір артқаны анықталды. Еске салсам, жалпы ұлттық науқанның негізгі кезеңі 30 қазан күні аяқталады. Ал 8 қарашаға дейін тұрғындар тізімін тағы бір рет тексеріп, аралап шығу жоспарланған. Сондай-ақ сауалнама сұрақтарына sanak.gov.kz сайты арқылы жауап беруге болады. Санақтан қапы қалып өтуге мүмкіндігі жоқ жандарға да жағдай жасалды. 14:46-ға телефон шалса, өзін мекен жайымен өзін телефонын хабарласа, сол жерге біз сұхбатшын жібере аламыз. Егер де енді үлкен жастағы адам болатын болса, біз жерге жібере аламыз. Болмаса, біздің қалалық статистика департаментіне жіберсек болады, келсе болады. Абая 125, Абая Жароковин қиылысында, Алатау метроға қарамарса, метрополитен қарамарса, сол жерде біздің офисіміз тұр. Сол жерде біздің мамандарымыз онлайн түрінде санақтан өтуге мүмкіндік көмек көрсете алады. Әлемде коронавирустан қайтыс болғандар мен жұқтырғандар саны күрт өсті. Бұл соңғы 2 айда алғаш рет тіркелген көрсеткіш. Осылай деген дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бас директоры Тедрос Гебрейесус пандемияның жақын арада аяқталмайтынын мәлімдеді. Енді ковидпен күресті қолға алу үшін жаңа стратегия әзірленіп жатыр. Ал Қазақстанда әзірге эпидахуал тұрақты. Өткен тәулікте 1697 жағдай тіркелді. Елде вакциналау науқанында жалғасуда. Бүгінде екпенің толық курсынан 7 450 000-ға жуық халық өтіп үлгерді. Ал қараша айының соңында оқушылар мен жүкті әйелдерді де вакциналау басталды. Осы ретте мамандар екпе қыз келіншектердің денсаулығына еш сияны жоқ дейді. Ни одна вакцина не вызывает бесплодие. Ешқандай екпе бедеулікке әкелмейді. Себебі вакцинаның репродуктивті жасушаларға әсері тіркелмеген. Ол иммунитетті қалыптастырып, дамытуға бағытталған ағуыздың аз мөлшерінен тұрады. Әлем ғалымдары екпенің әйел ағзасына әсерін анықтау үшін 12 зерттеу жұмысын жүргізді. Нәтижесінде вакцинаның ешқандай зияны жоқ екені белгілі болды. Бірақ коронавирус басқа да дене мүшелерді зақымдауы мүмкін. Сондықтан тек екпе көмектесетінін түсіну керек. Алматыда түрік киносының апталығы өтіп жатыр. Ерлі Дүшінші қауымдастығы ұйымдастырған шара 31 қазанға дейін жалғасады. Осы уақыт аралығында Түркияның үздік деген 10-ға жуық кино картинасы орыс және қазақ тілдерінде аударылып, көрермен назарына ұсынылады. Мәдени жиынның ашылу салтанатына қала әкімінің орынбасары Ержан Бабақұмаров қатысып, құттықтау сөз сөйледі. Әріптесім Мерей Қанапьянов жалғастырсын. Әлемдік кино индустриясында түрік ағайындардың бәсі жоғары. Тәжірибе алмасу мақсатында өтіп жатқан мәдени апталық ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орайластырылған. Кино жай ғана өнер емес, ол қоғамдық ұлттық идеологияны қалыптастыратын негізгі құрал. Бұл шараның басты мақсаты түрік мәдениетін бауырлас халықтарға таныстыру. Өткен жылы пандемияға байланысты өткіз алмап едік. Осы жылы үлкен дайындықпен келіп, үздік фильмдерді ұсынып жатырмыз. Келіп жатқан көрерменге алғысымыз шексіз. Түркия Қазақстан Республикасының тәуелсіздігін таныған алғашқы мемлекет. Бүгінде бауырлас екі ел арасындағы стратегиялық әріптестік, достық қарым-қатынаста өрбуде. Ал қазір тіл үйреніп, болашақта Түркияда оқығысы келетін жастар кино апталықтың таптырмас тәжірибе болатын. Менің ойымша бұл өте тиімді болады. Біріншіден бұндай тегін көрсетілімдер тіл үйренуге, жалпы кино, кітап деген нәрселер ол тіл үйренуге өте қатты көмегін береді. Сол үшін де менің ойымша ол жақсы жаққа қарай көмектеседі деп ойлаймын. Студенттермен бірінші екінші курсымды алып кеп фильмімізді көрдік. Өте жақсы, качественный. Алдағы уақытта осы фильмдер тағы да болады дейді. Оған да келетін боламыз. Осы студенттермен де келетін боламыз. Басқа да студенттерге көрсететін боламыз. Айта кетейік, шытырман оқиғаға толы фильмдерді қала кинотеатрларының бірінен тегін көруге болады. Ал Түркиядан келген мамандар 2015 жылдан бері дәстүрлі түрде өтіп келе жатқан кино апталығын Түркістан, Қызылорда қалаларында өткізуді жоспарлап отыр. Мерей Қанапьянов, Мұрат Тайжанов, Алматы телеарнасы. Ал енді құрметті көрермен спорт жаңалықтарына оралсақ. Бокстан Қазақстан ұлттық құрамасының капитаны Абылайхан Жүсіпов екінші жеңісіне қол жеткізді. Ол Сербияда өтіп жатқан әлем біріншілігінің 1-16 финалында машина лақабатымен танымал венесуэлалық Кристиан Паласиомен кездесіп 5-0 есебімен айқын басымдықпен жеңіске жетті. Осылайша отандасымыз алғашқылардың бірі болып ширек финалға жолдама алды.
өте жақсы тактика қойып берді. Солардың арқасында бүгін жеңіске жеттім. Енді бұл тек қана басы ғой. Алдында қаншама жекпе-жек бар. Ал 57 келі салмақта өнер көрсететін Серік Теміржановта екінші кездесуін сәтті өткізді. Ол жастар арасындағы әлем чемпионы жапониялық Рейто Сусумимен жұдырықтасып мықтылығын дәлелдеді. Қарсыласына соңына дейін басымдықты бермеген боксшымыз төрешілердің бір ауыздан қабылдаған шешімімен сенімді түрде жеңіске жетті. Үздік боксшы болған екен. Соның жекпе-жектерін қарадық. Бапкерлерімізден, басшы бапкерлерімен ақылдастық, қандай жаңа тактика қолданатынымызды. Әлхамдулилла, ұттық. Мінекей құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Кешкі жаңалықтарда жолыққанша аман сау болыңыздар.